Республика күніне байланысты облыстың жоспарына негізгі 109 іс-шара енді облыс көлемінде 500-ден астам іс-шаралардың өтуі жоспарлануда. Ауылдық елді мекендер мен еңбек ұжымдарында білім беру денсаулық сақтау мекемелерінде өндірістерде аудан орталықтар мен қалаларда және облыс орталықтарында өткізіледі. 24-ші қазан салтанатты жиналыс болса 25-ші қазанда бұқаралық тойлау орталық алаңда концерттер және республика көлемінде мемлекеттік туды көтеру акциясы өтеді. Үшіншіден біз мерекенің жалпыұлттық сипатқа ие болуына, бұқаралық сипатқа ие болуына мән беруді жөн көрдік. Бұл жерде жаңағы «Қыран елім Қазақстан» тақырыбында патриоттық акциялар, мәдени бұқаралық және спорттық іс-шараларды өткізуді ұсынған болатынбыз қалалар мен аудандарға. Бұлардың барлығы қазіргі таңда жүзеге асып жатқан іс-шаралар қатарынан табылуда. Төртінші басымдық бұл дәстүрлі түрде сол әлеуметтік, қайырымдылық және экологиялық акцияларға негізделеді. Өздеріңіз білесіздер, біздің қоғам қайырымдылық жасап қайырлы болған, сол себепті осы шаралардың әр қайсынан біздің әр қазақстандық өзіне жақындығын, өзінің сол өткізіп жатқан іс-шаралардың ішіндегі байланысын жоғалтпас үшін осындай іс-шараларға да біз мән бергенді жөн көрдік. Енді республика күні мерекесіне орай Абай облысының мәдениет мекемелерінде 60-ға жуық мәдени шаралар өтеді. Атап айтқанда ауылдық, аудандық, қалалық және облыстық кітапханаларда тақырыптық көрмелер, кітап шолулары, әдеби кештер өтеді. Ал облыстық музейлерде 25-ші қазан күні ашық есік күні ұйымдастырылады. Сондай-ақ облысымыздың барлық аудандарындағы клуб мәдениет үйлерінде салтанатты жиын мен мерекелік концерттер өтеді деп атап өтті Ернар Бексұлтанов. Семей қаласында Абай атындағы театрда 24-ші қазан күні сағат 15:00-де салтанатты жиын және мерекелік концерт жоспарланған. Мерекелік концертте Әміре Қашаубаев атындағы мемлекеттік филармониясының солистері, Тұмар би ансамблі, облыс әкімі эстрадалық симфониялық оркестрі, Мұқан Төлебаев атындағы училищесінің хоры, Жас Ұлан мектеп-лицейінің өнер мектебінің альянс вокал студиясының тәрбиешілері, романтики би тобы өнер көрсететін болады. Енді сондай-ақ мерекеге орай облыстық аудан қалаларында Нұрлан Әмір, Бауыржан Исаев, Ерлан Малаев, Асқар Жайлаубаев сынды елімізге белгілі эстрада жұлдыздарының гастрольдік сапары жоспарланған. Ол Жарма ауданынан басталды. Ары қарай Абай ауданында, Бородулиха, Ақсуат, Көкпекті аудандарында болады. Ал Семей қаласында аталған концерт 25-ші қазан күні сағат 15:00-де орталық алаңда өтеді. Мерекеге орай қазақ өнерінің қара шаңырағы Абай атындағы Қазақ ұлттық опера және балет театры Семей қаласына гастрольдік сапармен келеді. Абай атындағы театрдан 26 қазан сағат 19:00-де Абай 2 бөлімді операсын, 27 қазан сағат 19:00-де Жизель 2 актілі фантастикалық балетін тамашай аласыздар. Аяулым Рахымжан, Марат Сағымбаев, Арлан Исаков, арнайы ТВ-6 телеарнасы.